Хей, сәлем, сіздермен бірге мен Ербол. Бүгін мен сіздермен бірге интернет кафе деген ойынды ойнауды жалғастыратын боламын. Бұл үшінші бөлім. Достар, өткен бөлімде біз не қылдық қой, жаңа ақша таба алмай не қылып қой. 5 жұлдызды компьютер сатып алып тастадық бірінші бөлімде. Екінші бөлімде сол ақша таба алмай охрана сатып алдық. Ақшасын төлемей кете берді. Достар, міне көріп тұрғаныңыздай мен өзім күтте ойнадым видеосыз. И 60 мың доллар жинап тастадым. Енді сол 60 мың долларға бүгін біздер затлар алатын болатын. Затлар алатын боламыз. Біз баста алатын болайық. Көріп тұрғандай міне холодильниктен толтырып тастадым ғой. Не жейміз такс? Мындай бір пончик жейік мынау. Болды, солай кете берейік. Вот. Ойбай, не болып кетті мынау? Аш қапыны. Давай, кеттік. Че там, полицей можно? О, мына жер. Вот, не 5 жұлдызды не. Достар, мына жерде ана неден гөрі арзан сатады ғой затларды, не? Сейчас заказ еткеннен гөрі. Мынау 1599 доллар да? Ал ана не дейсіз, 2500 доллар ма сондай заказ ететін болсаң. Вентиляторлар. О, ұры, міне біздердің охрана. Достар, міне көріп тұрғандай мен мынандайым сатып алдым видеосыз. Енді мынаумен ақша табу 30 жыл кететін шығар, мынаумен ақша тапсам. Міне қараңыздар, мынандай етіп қойдым. Вот неше 6 игровой автомат. Осыдан көп пайда түседі екен, достар. Біз тазалап жіберейік бірінші. Вот, ал мына шығар. Ал. Ал давай. Тазала. Обрутпаймын деп ашық деп жіберейік. Ал. Ал. Мына біреуді қолыңа соқсаң тек қата ма сонда? Ё-моё, ана астына қалай салып жүрді мусорды? Ой! Ё-моё! Тым жақсы бір клиенттен айырылып қалдым. Мына Борян келсе, енді кіреді соны кіргіз. Ана охрана не қарап тұрыпты сонда? Осыларды кіргізбей не қылмай ма? Тек ол не қылады екен да андай? Ақшасын төлемесе не қылады екен? Ақшасын төлеткізеді екен деген. Ақшасын төлемей кетпейді де болған. Ой, ондай охрана керек емес маған. Мусорларын тазалап тастайық бәрі. Ё-моё, компьютердің басы шықты. Қалай компьютердің басы шықты? Достар, осы бөлімнен біз қазір кухняны ашып тастайық. Ана жерді тазалап болдым да, мынаны лақтырды. Қаға түсті. О, желі ғой. Көрдіңіздер ме, қаған қайтып тұрғызған ма? Так, ща, біздер мына компьютерді дұрыстайық. Мына жаққа қояйықшы компьютер. Достар, өткен, ау, видеосыз мен не жаңағы кондиционерді сатып алдым. Өткен ана жерде автоматлар көп болған үшін 40, я 40 емес енді 34 градусқа көтеріліп кетті жаңағы. Ой, бұл адамдар кетті ойнайды да кетіп қала береді. Сол үшін мен кондиционерді сатып алдым. Жоғарысында вентилятор сатып алдым. Кондиционер сатып алып едім ғой, мына простойлау құйғысын сатып алмаймын ана жерге міне. Яғни простой емес, алмастырған екен мен ғой. Простойлау құйғысын сатып алып едім, ол тек 43-тен неше? Я 43 емес, 30. Ой, ол мен байланып кетті ол. 34-тен бір бәлеге түсірді ғой. 34-тен 32 градусқа шейін ба түсірді. Әне 390 доллар келді. Ё-моё, мынау айланып болу қиын ғой. 498 доллар түсті ғой. Вот ойнай беріңдер, ойнай беріңдер. Мына жақтың градусын көріп жіберейін қазір. Күліп қойды ғой өздеріңіз. Мәз. 21 градус? Ё-моё. Мына бір кондиционерден 21 градус па мынау? Кондиционерді алмастыру керек. Мына бөлмені 20 градус екен. Енді достар, сіздерге бір прикол көрсетейін. Короче, мен прикол ретінде қараңыздар мына. 20 градус қой. Минус 8 градус. Мен 2 вентилятор сатып алдым. Мына жақта 2 кондиционер, 2 түрлі болды. Мына жақта 3 кондиционер. Мен мынау ғой мен айтып жатқан простой кондиционер. Қазір соны қояйықшы ар жаққа, болмаса ар жақ тым қатты суып кетті ғой. Мына бір жерге былай деп қояйық. Қойса екеу. Мынау қойылмай жатыр. Ау? Достар, ойынның багы. Вот бірақ мындай қойып алдым. Ух, түстім. Ей, Боря, қайтадан таяқ жегің келіп тұр ма не? Мынаны алайық. Тоқта, қазір көрейікші ал енді градусын. Мына жақтың градусы түсіп кеткен шығар. Ау, көтеріліп кеткен шығар. Ане, минус 6. Жа, минус 8 берді. Мына жақта 18. Түсіп жатыр, түсіп жатыр қайта. Мынаны жаңа жаққа апарып қояйық. Вот мына жерге. Ау. Ау. А, ойбай. Қане, енді көрейік градусын. Ой, градусын қайда? Яқ, 28, 9. Ё-моё, мынау не, дұрыс. О, 3, 4, 5, 6. О, талтайып келіп тұр ғой мынау. Крутой болып. Ей, дуалдан қағып жүрді ғой. О, уарым болды. Уарым дегендей. Нормально деген ғой. Ё-моё, мынау көтеріліп жатыр ғой қайта-қайта. О, 22-де 9 болды. Ойбай, не тастадым қайта. Ал. Вот, мына жақтың градусы 20 градус па, қане? Бір кондиционерден 20 градус па. Еще простой кондиционер ғой, ё-моё. Мына неге толтырамыз қазір? 71 долларымыз бар, ё-моё. 71 899 доллар. Минус 10 градус, ё-моё. Мына жақта қатты өліп қалсаң ғой деп айта берсең. Айсберг, айсберг комнатасы. Тау бар еді ғой, ең соң басы ғой. Екі вентилятор айдан. Мынау ең қымбат вентилятор, достар. Соның үшін мынау қатты айландырып жатыр. Міне, мына екеуі бір приколы, мен мына сатып алатын кезде мынау қара реңде болды да, мынау осындай ақ реңде болды. Сөйтіп сатып алсам, мынау ақ реңде, мынау сәл-пәл қаралау реңде, көрдіңіз бе? Қазір көрсетейін сіздерге. Ұры келген жоқ. Көрмей кетті. Компьютерімізді қосайық, анау аузы банко болып ойнап жатыр. Ё-моё, не деген қосылды мынау? Ау. Штрафлар төлеп тастайық. Неге, не штраф екенін білмеймін сол. Жа, Боряны келген соң ұрған үшін ба? Самозорға кіреміз. А, вот кондиционер. Қараңыздар міне. Ана ақ компьютер, анау сен қара. Қарасын заказ етсең ақ бөледі, мына ағын заказ етсең қаралау болып кетеді. Бірақ негізінен ақ боламын. Так, біз енді не істейміз? 4 жұлдызды компьютерлар заказ етейік пе? Мына жақта әне 4, ең қымбат вентилятор. Так, 4 жұлдызды затлар заказ етейік онда. Мына жақта неше мынау? 2999 да? Қазір ар жаққа барып көреміз. Ё-моё, достар, менің қолым терлеп жатыр. Ша, 2999 еді, енді мына жақта 1599. Ё-моё, мына аламын мен. Вот, мынау не? Лед К 499 деймін. Ондайлардың бағына бармыз. Ой, не ес, не көріп жатыр мынау? Бәрі сондай көре береді. Қане, ойбай, енді не істейміз? Такс, такс, такс. Ей, Боря келатыр ғой. Ақсаңдап. 553 доллар. Ё-моё, сен не ес ғой бұл? Бұл енді 4 жұлдызды компьютерлар заказ еткен. Бұның бір жері минус екен, бірден екеуін, үшеуін заказ ете алмайды екенсің да. Так, мына жаққа, мынау. Достар, міне мына бірінші компьютер дайын. Енді мына жерге екінші, үшінші, төртінші. Короче, сондай. Ё-моё, базар жоқ. Мынаны қалай кетсек болады? Достар, ана өткенде ана бір жерге бір барып едік қой. Мына жақтан, ә? Мен кафені жаудым, өйткені ана жақ компьютерлерді қойып, ана жерге тастасаң, мыналар езіп кете береді бұлар бәрі. Ұрып жүріп міне вот. Мен біреуден көрген едім осыны. Жаңа хакер бұза алмай ма, сондай ғой. Біртүрлі болып жатқан сондай, енді бір не алажақ кездер. О, ане заказлар келді. Ё-моё, қайтып қосамыз сонда. Мына біреумен қосамыз ба? О, қосулы. Енді бұза алмайтын жер. Короче, достар, міне мынандай не пайда болды, міне жерде мынандай компьютерлер. Вот, просто мына креслолар бұзып тастады, қара. Онда мен осы жерге онда кілең 4 жұлдызлар жинаймын да. Ал ана жоғарыда, ана екінші этаж бар ғой, я бірде осы жерге 5 жұлдызлар жинаймын. Болды, сөйтемін. Қазірше осылай болып тұра тұрсын. Сағат неше болды? Ё-моё, 6:30 дейді. Ё-моё, бір күн бойы жұмыс істейміз. Мына кухняны ашып жіберейікші. Қазір қай жерден ашып жіберейік? А, не ол? Диван. Короче, не істейміз біз? Өздеріміз істейміз диван. Мындай не қояйық қой. Вот мынау не? Мынау пол ма әлде потолок па? Қандай түсте істейміз? Әмесі 2 жұлдыз екен, ә? Қандай қылып көрейік қане? Мынау, о, мынау потолок қой енді. Потолокты онда, вот мен андай қыламын. Қане көрейік. О, әне. Қытай бір саңар қандай болды ғой енді. А кухняны ашайық енді. О, не сонда? Жағдай не? Бізден компьютер бір читерлер не қылып жатыр еді ғой. Взломать етіп жатыр еді ма? Сондай заттан анау не қылады ғой? Взлом еткізбейді. Мынау не? Мына жерде ешқандай штраф жоқ. Мынау не? Кредитке ақша алу ма сондай сөз? Мыналар не болды? Қазір. Вот. Мә. Пока енді тұра берсін сөйтіп. Так, повар. Поварды жалдап жіберейік. Ау, ойбай, не ішіп кетті? Міне, көрейік баста қай жерлеріне жалдап. О, міне. О, біздің повар. Ей, повар, не істеп жатсың? Ей, холодильникті аша алмайсың ба? Маған қара берме. Ё-моё, ананың түрі қорқынышты ғой. Көздері аппақ. Херобринге ұқсап. Қытайский ғой. А, ойбай, мына жақты көрмеппіз ғой. Біздер мына жақ ашық еді. Мына жақ ашылған, мына жақ ашылған, мына жақ жауық. Ё-моё, мынаның іші кеңіп кетті, дамымаппыз ғой. Қазір енді магазинді ашып қалсам, сағат неше болды екен? 8 болды, аша берейін. Вот енді ақша ағылып келеді, құйылады. Қазір мен біріншіден ауқаттарға заказ етіп жіберейін. Мына жақта ауқаттарға да заказ етіп кеткен саған. 4 доллар екен, 5 доллар. О, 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 Су. Тағы 2-ден заказ етейік. Әлде 3-ден бе? Тұра береді ғой мынаның ішінде. Солай шығар енді, тұра беретін шығар. Вот. Вот. Мынау коке дейді, ана кока-кола шығар. Қане енді көрейік. Ей, мынау қай жерге түседі сонда? Мен түсінбей тұрмын. Алло, міне тамағым несі? Қарным ашып жатқан екен, неге барып кетейін? Мына жерге, мына жердегі ана стульчик алдық. Мына стульчик керек емес. Мына жерге барып тамақ жеп қайтайын. Вот, пиццаны ұрып жібер. Мына біреу іше ала ма екен? А, іше алмай қалды. Тойды қарны. Бір адам болсын кірді ма? Ешкім жоқ қой мына жерде. Салқындап кетті ма, әлде ысып кетті ма, не болды? Түсінбей қалдым өзім. О, warm, нормально. Не қол дейді. Неге мына 4 компьютер тұрыпты ғой мына бір жерде? Әлде мынау көп тоқ жемей екен. Мына жақ қандай екен, көріп жіберейік. Минус 10 градус қой екен. А, біреу ауысып қалыпты. Артық шай сатып алды екен. Не түсті? Кіре беріңіздер, кіре беріңіздер екен. Төрде компьютерлерінен, о, ана комнатада. 445, мынау қайсы компьютер? Жаңа компьютерлер бар міне біздерде. Мынандай, мындай 400. О, жаңа, ой, не иіс қой мына қыздар көріп отырғанда қараса. О, мынау. Білмейді екен мен ана. Ау, мынау. Ей, қалай өтіп кеттің? Мынау қандай? Ана бір машина екен ма, андай. Заттарға дөксіп жүр. Һәм зат төгіп жүр қой. А, тыйым осындай бір жинап жүріпті. Ой, мына не иіс қой. Ей! Бита қайда? Алтай, ё-моё. Қане? Ұйықта давай, короче. О, зат бүлінген жоқ. Ой, мына иіс елі көріп отыр. Ау, мына жерде клиент кетіп қалған ғой. Ақшасын төледі ма? Жаққа істеді, мынау еді. Ой, мұңайып кетіп барады. Неге мұңайып кетеді ол? Компьютерде отырайық, біздер қазір ана ауқатқа заказ етуі мүмкін. Тоқташы, әй, аш кетіп қалды. Не дейді? Сообщение. Ау, кола, ау, суға заказ еткен екен ғой. Бізде көрмей қалыппыз. Демек, осы жерде отыра берейік. 14 не мынау? Бір бәле 14 деді ғой. Менің жұлдызым 3,38 жұлдыз бар. Менде. Ау, 3,37. I don't, бір бәле, бір бәле, бір бәле деді. О, біздер неге заказ еткен екен? Там, хот-дог, хот-дог болды. Давай, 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 давай. Хот-дог дайын ба? Ой, мына отыр, қайтадан кіріп кетсін. 21:00 жабу керек деп тұр. Елі 21:00 болмады ғой. Ей, официант. Ей, мынау несі? Дымы жоқ қой мынаның. Жаңа мен заказ еткенде едім ғой. Әлде сатып алу керек па? Ой. Сатып алып болғаннан енді не деп қояды екенбіз? Мындай ауқат дайында деп айтып қояды екенбіз ғой. Уже 43 000 доллар жинады. Жаңа не деп сұрап еді? Ё-моё, хот-дог ұнап тұр мынау. Ұзын. Қане, қайсы заказ етті хот-дог? Мынау емес шығар енді. Ойбай. Ау. Хот-дог жаңа заказ етіп отыр ғой. Қайта дейін. Кетіп қалыпты ғой. Ау. О. Мына бір зат сонда не қылып тұрмын мен ау? Ешкім хот-дог, анау мынау. Мынау су дейді. Мына жерге қойып тұрайық. Ойбай, төменге түсіп кетті. Су, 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 давай, давай, давай. Water дейді, су деген ғой. Мә, қарындас. Ой! О, хот-дог дейді. Мә, хот-дог жерге дедім. Жей бер. Саған болады. Ау. Мынаны мешкіні алып мына бір жерлерге қояйық. Хот-дог қойған кезде не болады? Қозғалып кетіп жатыр. Саған ештеңе келмесе, бауырым. Сағат неше болды? Сағатты көріп жүрмін мен. 14:21 біледі. Ё-моё, не істейміз біздер? Мына комната деген. Аузын ашып көріп отыр ғой. Мындай не? Ал, о, тазан келді. Ой, не ес. Тағы тым керек емес қой. Шоколад дейді мынау. Ана қарындасым. Энергетик. Бір шоколад, бір энергетик. Бірінші шоколадты бірінші апарайық. Ей, мына алсай мына шоколадты. Мә. 25 доллар деймін. Мен бағасын көтеріп тастаймын, сонда да алып жатыр ғой. Кола емес, энергетик, энергетик. Ой, шірк. Мына жерге хамесін бір қойып қойсақ, өзі ала бере ме екен? Ой, мынау елі көріп отыр ғой. Ау, шықты, сөйтіп қайтып келгенбіз мынау. Ойбай, фигурасы деген. Тұмар ғой, тұмар, тұмар ғой. О, GTA 6 ойнап жатыр. Операция қосып алды. Ей, қақып кетпей жүрсе. Мынау не, FIFA, FIFA ойнап жатыр ғой. Шоколад дейді, жаңа неде бар еді ғой шоколад. Не, анау алыпты ғой. Тоқта, бізде шоколад қалмады ғой. Қазір, қазір, күте тұр, күте, күте тұр. Ей, шоколад кетіп қалды ғой. 32 дейді. 301. Ау, 32 доллар еді, азайып қалды. Сағат 16 болыпты. 16-ның төрт, төрт жарым. Сағат тез өтеді екен. Не сонда мынау? Ей, жа, тамақ заказ етіп қояйық. Мына энергетик пен шоколадты көп алды. Көп алып жатыр. Энергетик, шоколад. Ойбай, компьютерде отыра бер. Қазір заказ етсе дәру апарамыз да. О, хот-дог дейді. Хот-дог сақта бар емес пе? Бар ұқсап тұрыпты. Қане барып көрейік. Ей? А, вот не. Ё-моё, қозғалмай қалдым. Орнына энергетик ішіп жүрсең болмай ма, бауырым? Мынау не ойнап жатыр? Қашу планш па ойнап жатыр? Ей! Бита! Ё-моё. Ё-моё, бір клиенттен айырылып қалдым. Келіп, келіп, мишканы алады ғой. Мына жақтағы затты алмайсың ба? Соны үшін қойып қойған оны, сен алып кетуің үшін. Деп қуып кете берсең енді. Мына компьютердің несін бұзып кетті. Қайда қой, ойнай береді. Қайт. Мынау не? CSGO ойнап жатыр ғой, достар. CSGO мынау. Жоқ, Лифт 4 па ойнап жатыр мынау. Су дей ма? Ойынның несін көріп отыр. Оған кола керек. Ё-моё. Достар, мен осымен осы видеоны аяқтайын. Мына жерін не болып кетті, соны тазалап. Осы бөлім ұзақ болды. Видеоны ұнаса лайктарыңызды басыңыздар. Мен екінші арнама тіркеліңіздер, бірінші арнама да тіркеліңіздер. Екінші арнамда Сиреноголовыйдан видео шығады, бұйыртса бүгін шығатын шығар. Комментария өз ойларыңызды жазыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Ербол. Келесі видеода кездескенше, қош сау болыңыздар.